Неменеге жылап жатсың, Зүлпан? Өзің есік алдына барып жылашы, айналайын. Шөбіміздің бәрін тізеден келтіретін болдың ғой жасыңмен. Қайтып жыламайсың, қайтып жыламайсың, өткенде сотка беремін дедің маған. Кәні? Ойбай, сораң аққыр, өткенде комментарийдің арасынан 15 мың теңге алдың ғой енді. Сотка керек маған. Әлі де кеш емес қой. Мен iPhone 11 Samsung телефоннан былай еще 100 мың теңге ақша беріп жатырмын. Еще бүгін соңғы күн онда прямой эфир, сол жерге кіресің. Болды, нете берсе адамдарға, нетіп қойса тез-тез. Қой. Камера қарасыңыз. Айналайын, ең сәтті басаған, Құдай қаласа, елдің алдында жүрген өнерің шыңдала берсін, аман бол қайда жүрсең де. Қандай жауапкершілікті әр іске қарасаң, өміріңде саған сондай жауапкершілікті сені аялап, тағдырың құтты болсын. 100 жаса, ата-анаңның ең мықты ата-анаңды ертең бағатын, шаттыққа бөлейтін керемет ұл бол, бақытты бол, аман бол, ел білетін, әлем білетін актер бол, Құдай қаласа, туған күнің құтты болсын, бақытты бол. Достар, достар, жүрсің қайда, бірге де